Ассаламуалейкум, құрметті футбол жанкүйерлері, еліміздің басты спорт арнасының тікелей эфирінде Олимбет футболдан Қазақстан чемпионаты және екінші тур аясындағы кезекті ойынды назарларыңызға ұсынамыз. Павлодардан тікелей көрсетілім. Дәл осы қалада мінекей дәл осы екі команда өзара мықтыны анықтап көрмек, бұл Қызылжар және Мақтарал ұжымдары. Енді командалардың маусым басындағы нәтижесі бірінші турда екі бөлек болды. Атап айтқан кезде Қызылжар командасы Қайсардан басым түскен еді. 0-1 есепмен осылайша алғашқы турды сәтті бастап, ел чемпионатындағы бірінші турда 3 ұпайды қоржынға салған еді. Және сол ойындағы жеңіс голын командадағы су жаңа ойыншылардың бірі Рафаэль Сабино соққан еді. Енді осылай ойнатқан айбалаңын асырып көруге болады. Жақсы пас алыс бұрышқа алайды қақпашы. Передачу это у нас Максим Чиканчи адресовал мяч направо. После этого можно попытаться подать или сделать удар, в результате точно не смогли попасть. Жақсы Лука Инадзенің қалайша тоқтатқанын көрдіңіздер. Енді шабуылды өрбітіп көруге болады. Евгений Березкиннің пасы капитан арқылы Тапалов артқа қарай емес, салық шепке қарай асырды. Және баспен соққы гол! Қызылжар командасының ойыншылары Максим Чиканчи. Атап айтсақ, дәлірек айтқан кезде мінекей бүгінгі ойынның алғашқы голын соқты. Тамаша ұйымдастырылған шабуыл. Роман Степанов допты ойынға қосты, оны қабылдаған шабылшы Лука Инадзе, ол кейін Березкинге берді, Березкин капитанға, Еркін Тапалов бірден қапталға, және ол тұста Рафаэль болуы тиіс. Қазір анықтап көрерміз, бірақ бұл жерде ойыннан тыс қалмады ма деген сауал туындайды. Ал баспен соққы өте жақсы орын алды, шыны керек. Өте тамаша пас, және Максим Чиканчи неге секіріп тұрып екі қорғаушының арасынан топқа бірінші жетті. Және алты бұрышқа. Павлодарец по происхождению, экс-вратарь Иртыша, как раз подача с правого края идет. И там со второго этажа попытался пробить кто-то из игроков Петропавловцев. По два казахстанца выходили на поле в стартовом составе. Некоторые выходили на замену, хотя есть в Петропавловске свои воспитанники, но не всегда они шанс получают. А если получают, то по большому счету этим шансом воспользоваться не могут. Бірінші пас кезінде Максим Чиканчи ойынан тыс қалмаған екен. Енді мынандай бір пас өтіп отыр Юрий Бушман. Бушманның айбалаңын асырған топы және баспен соққы. Неке әлі де доппен және ереже бұзылды Младенге қарсы. Дегенмен әлі де ойнауға мүмкіндік беруде. Соққы жасалды. Және енді Байруздың пасы қақпа алдына өте қауіпті болған. Мінекей мүмкіндік Мақтарал ойыншыларында. Тамаша мүмкіндік бар, ал енді қазір соққы жасайтын соққы алыс бұрышқа. Бірақ та Младен Веселиновичтің соққысын санадан қиыс кетіп отыр. Еще одна неудачная подача. Никита Наумов выносит мяч прямо на Жан-Али Пайруза. Пайруз на дальнюю штангу. И там можно было просто замкнуть кому-то из нападающих Мақтарала. Правда, никому по большому счету не повезло. Рамазан Каримов в центре внимания. Именно он мог затолкать буквально мяч в ворота. Куремес. Юрий Бошман. Таки бақталған соққа. Және қақпаша Ромеро Петянның ойынға араласуына тура келді. Үзгіткенде бас емес бұл қақпаға тіке бағытталған соққы еді. Ямники белгіленген 4 минутта аяқталды. Вар тексеруіне байланысты тағы да 1 минут ойнауға уақыт береді. Московченко бірақ енді ғана сықырық шалды, және Қызылжар командасы қатарынан екінші турда да жеңіске жетіп қоржынға 6 ұпайды салып 5-ші сатыға жоғарылады. Астана тобыл Ақтөбе Ордабасы командаларымен ұпай саны жағынан теңесті, ал енді Мақтарал өкінішке қарай екі ойында да жеңіліс тауып 10-шы сатыға жайғасып отыр.